Ұршық өмір. Зырылдаған өмір көші әже қолындағы шыркөбелекше айналған ұршыққа ұқсайды. Жүгіре-жүгіре буаз болды дейтін едік қой осы ұршықты. Міне көзімізше шебер санына сипап қалды да бейне бір сиқырдай шашырап жатқан жүн лезде жіпке айналып зырылдаған ұршыққа орала кетті. Қарап отырып мұны кейіпкеріміздің өміріне ұқсаттым. Ол да көзін ашқаннан ұршық ерген әжесін көрді. Жүн түткен анасына қолғанат болды. Сөйтіп жүріп өз өмірін ұршықша еріп тағдырын текеметтей түрлентіп жүннен жібек түткендей әдемі сәндетті. Ол қазақтан алғашқылардың бірі болып киізді нәзік жібекпен көмкеріп киім жасаудың әдісін дүниеге келді. Бүгінде сәнге айналған жібекке киізден өрнек түскен мойыншалғыны ойлап тапты. Оның қолынан шыққан гобелендер еліміздің және шетелдің ең басты ғимараттарының сәнін келтірді. Ол бармағы майысқан шебер, әсемдікке жаны құмар қолөнерші, суретші, Қазақ ұлттық өнер академиясының профессоры Сәуле Бапанова. Шебермен жолығу үшін Алматыға арнайы сапарлай келдік. Көңіл күйіміз де әсем қаланың жайдары мінезіндей көтеріңкі. Жолы болар журналистің кейіпкері шығар алдынан дейді. Бүгін міне біз кейіпкерімізге келе жатырмыз. Дәл қазір керемет бір жәрменкенің көрменің үстінен түстік. Қазір кейіпкерімізді қарап көрейік. Саламатсыз ба? Қазақстан телеарнасынан сізге кеше хабарласып. Мен жоқ, сізді көріп тұрдық бағанан бері, сіз бос болмадыңыз, иә? Әйел әлемі бағдарламасы. Сізбен сіздің қасыңызға келу мүмкін болмады. Көп адам сізге суретке түсіп жатыр, шәкірттеріңіз ғой, деймін. Осының жартысы менің шәкірттерім. Иә, бәрі қаумалап суретке түсіп жатыр. Осы проект басталғанда проект жазған менен қазақтың қолөнерін қайтарыңыз деп. Маған айтқан, сізге не керек атақты суретшісіз қол өнерді? Мен айтым, ол фундамент мен өнерімнің жаңағы тұрған фундаменті деп. Сондықтан осы болмай өнер өскен. Өте гармоничный бәрісі. Осындай нәрселері өлу керек, өте жақсы. Біздің қазақша жасалынған ана жерде тағы жігіттер бар, керемет жұмыста. Бәрібір дух ұстап тұрады. Оның өнері ғасырлар қойнауынан сыр шертеді. Тамыры тереңде жатқан ұлттық өнерден бастау алады. Оның туындылары ата-бабадан аманат боп жеткен дәстүрлі қолөнерге мүлдем жаңаша реңк, тамырына қайтадан қан жүгірткендей. Ұлттық сезім оянғанда үйде қазақтың кілемі тұру керек. Менің үйімде тек қазақтың кілемі. Келініме де қазақтың кілемін ұсындым. Қазір жайып қойған. Балдар соның үстінде өсу керек. Өйткен біздің қазақтың кілемінде бәрі жүннен жасалады. Ол өсе көктемгі жүннен еріп, тірі жүн. Ол аяққа массаж. Мынау менің алашан өзде жақсы. Өйткен ол жүн ғой. Жалаң аяқ балдар ойнаса жақсы. Ал енді кестені тұсқа іліп қою керек. Вообще мынау орта деген адам тәрбиелейді. Қазір ортаны дұрыстауымыз керек болып тұр ғой. Ортаны тәрбиелеу бұл біздің кейіпкердің бүгінгі ұлы мақсаты. Екі күн бірге жүріп сұхбат құрғанымызда өз өнерінен гөрі жалпы өмірді, туындыларынан гөрі тәрбиені көбірек айтты. Түйгеніміз Сәуле Бапанова өнер арқылы бүгінгі қазақ қыз-келіншектерін шабыттандыруды, сілкінтуді, керек болса тіпті оятуды өзінің ендігі миссиясы деп білген. Оның ойынша ұлтымыздың ертеңі бүгінгі аналарда.
мысалы қазір қазақ әйелдеріне көп үлкен жүк тұр. Осы ұлтты дұрыстау деген ер азаматқа байланысты, бірақ ең мықты жаңағы генератор әйел. Әйел дұрыс сөйлеп, дұрыс өмір сүру, ортан ор ұйымдастыру, соның бәрі әйелдің қолында. Ер кісі деген ол табыскер, қорғау жағынан, сол жағынан мықты болу керек. Сондықтан әйелдің қолында деп бекер айтпайды. Өсіретінде өшіретінде әйел адам үйдің. Со өшірмей өсіріп отырса, соның жаман жасырып жақсын асырып отыратын әйел деп ойлайым. Сондықтан әйелдерге жақсы ойлану керек қазір. Өткен ойланбасақ, біздің болашағымыз өте бір қылдың үстінде тұр. Ол тәлім-тәрбиені қаймағы бұзылмаған қазақы ауыл тіршілігінен, әже мен ана әрекетінен алды. Ауылда әжелердің бәрі қыстай ұршық үйреп, жаздай кілем тоқиды. Мен өмір бақи кілем тоқып, басқа тоқып өсім. Анам сондай кісі болды. 10 бала болдық. Соның бәрін аяққа қою керек болды. Ешқандай артық сөз болған жоқ. Әкеміз сыртта жүрді жүгіріп. Оның ойынша тәрбие сыртқы келбеттен басталады. Киім кисістің өзінде мін болмай, үлкен мән жатуы тиіс. Немерелерімнің алдында орамал тартып жүрем. Әжесін қалай естерінде қалдырады ертең мен кеткесін. Орамалсыз. Менің әжем кимешегін шешпейтін. Солай қалды ойымызда. Енді ол тоже тәрбие ғой киім. Әжем мені осылай киінетін еді деп есін. Мысалы менің әжем никогда мынадай басына киетін ақ несі болатын кимешегі. Деп қолым ғана сиятын, қолым тығып отыратын дейді. Мына жағын көрсетпейді. Мен қазір енді сол кісінің несі түсіп тұрмын. Мойынды ашқан онша емес екен. Менің әжем көрмейді. Әжемнің мен мойнын көрген емеспін екен. Бетін ғана көрмейді. Ана көрген тон пішетін болса, әже көрген тон боларлық шикізатты да өзі шығаруға дағдыланады. Мұны кейіпкерімізден көрдік. Жүнді киіз, ал киізді киім етіп, сол киімді жоғары деңгейлі туынды дәрежесіне жеткізе білді. Своих замечательных текеметов и сырмаков, она начала делать одежду. Что вот здесь? Во-первых, ощущается казахский дух, потому что курпешки, они или сырмаки, они все равно внутри сидят, потому что если человек с детства жил среди этого богатства, то он не может отойти от этого. Но это ведь и кандинский, это ведь экспрессионизм абстрактный, это даже Поллок, это вот то мировое наследие, с которым мы знакомимся постепенно. И поскольку это человек изобрел, то все человеческое мне не чуждо. И поэтому здесь и мировое, и национальное, и индивидуальное, потому что так почувствовать цвета, так их расположить композиционно, что здесь и энергия солнца, и сила небесных глубин, и зелень травы, тут все есть. И это поразительно. Бұл шеберліктің тамыры кейіпкердің ата-бабасында және қоршаған ортасында. Сәуле Бапанова Қызылорда облысының Шиелі ауданында, Үлгілі ауылында көгілдір көктемнің алғашқы күндері дүниеге келген.
қар көбесі сөгіліп, жер-жерде бәйшешек көлдей бастаған әдем шақ. Нұркеевтер отбасында кіл ер балалардың артынан көптен күткен нәзік қыз келді. Адамның дүниеге келген мезгілі келешек өміріне де әсерін тигізетін сияқты. Біздің кейіпкер өзі ғана емес, айналасында көктемде құлпыртып қоюға құштар болды. Анасы Ісмер, Шалғайдағы ауылда тұрып ақ, шеберлігінің арқасында Мәскеу төрінде текеметін таныстырған қолөнерші. Әкесі шешен, ақын, сөз қадырын білетін, ауылдың мұң мұқтажын шешетін ел тірегі. Балалық шағымда, жас кезімде тұрмысқа шықпай тұрғанда мен көп тоқитынмын. Анам осы жіберетін де жаңағыдай қыстай, он балаға нәски керек, нәски тоқытып үйрететін. Жаздай кілем тоқимыз жаңа. Сонда ешқандай ойлануға уақытсы жоқ ол кісі. 20 килограммдай жібереді, қыстай, жаздай соны кілем тоқиды. Менің әкем өте бір өзі кенжесі болған, бірақ өте бір өткір жігіт болған екен. Соғыстан келгенде тірі келдім мен. Әкесі өліп қалған балдарға көмегім тию керек деп, сонда өзі мақсат қойды. Анам байғыс ештеңеге қарсы болмайтын. Сонда жаңа жетім балдарды үйге әкеліп, үйлендіріп, бір малын сойып, шығарып салады. Кейіпкеріміз келешек мамандығын таңдауда білгенін ту етті. Алматыда Гоголь атындағы көркем сурет училищесіне келді. Бұл сол кездегі сурет өнеріне арналған жалғыз оқу орны болатын. Өнерлі сәуленің оқуда жолы болды. Сурет өнерінің негізін талантты тұлғалар үйретті. Өзі де білімге құштар еді. Үнемі ізденісте жүрді. Жетістікке жетуінің бір сыры да осында. Училищені бітіргенде айтты, сен 4 жыл оқыдың балам, болды келе елге. Тұрмысқа шық, ауа. Оныңы дұрыс. Сосын мен кастимде оқуым керек деп, Питерге бардым, сосын Москваға бардым. Училищеден кейін нер жасай алмайтынын түсіндім. Өткен өте қысқа оқу. Ол үшін жаңағы үлкен оқуға түсу керек екен түсіндім да, сол барғым келіп тұрды сол жаққа. Сосын дәм тартып тұрма, қалтамда 5 сом мен шығып кеттім ғой сол Москваға. Мен Москваға кетіп барғанда бір кілемді сатып қолыма берді шешем. Сондықтан мен мына қолөнердің алдында басымды өте төмен ием. Бұл қолөнер деген киелі дүние, бұны жай қарамау керек. Бойжеткен Сәуле бірақ бұл ақшасын Мәскеуге жетпей ақ жоғалтып алды. Қолында бар қаражаты 5 сом. Қазақтың қыздары батыр дейтінім, сол батырлық қой, ештеңеден қорықпай. Ол обратный билетім жоқ, ақшам жоқ. Барған кезде өмір сүретін 5 ақ сом ақшам бар. Сөйтіп барып Москваға түстім мысалы. Өзім барған кезде тоқтайтын жерім де жоқ. Ауылдан шыққан, әптен пысып шыққан ғой, көп баланың ішінде бір қызды жанына барып сұрадым. Сізбен бірге общежитиеге баруға бола ма, мен баратын жерім жоқ деп. Сонда әп-әдемі бір қазақтың Тамара деген қызы общежитиесін апарып қондырды. Өкінем әрине мен содан кейін ол қызды іздеп таппағаныма. Өзі мединститутта оқиды екен, мединституттың общежитиесін апарды. Енді ол мені ертіп апарып көрсетті, қай жерде менің естім екен. Ол көп еңбек жасады маған. 5 сомды мен ойладым, қайтсем жеткіземін, 13-14 күн емтихан тапсыруым керек суреттен. 2 күн, 3 күн сүре, рисунок дейді бізде сурет. 3 күн жүпс, сосын 1 күн композиция. Дейді 9, 10, 12 күн болды бағаны күткенге дейін. Сол 5 күнді, 5 сомды маған жеткізу керек болды да. Есептедім. 5 сомды 38 тиыннан күніне бөліп қойдым. Бірақ троллейбуспен жүрмей жаяу жүрдім. 38 тиын. Бір тілім нан, бір стақан компот, етсіз ботқа. Осылайша 14 күн. Бірақ оқуға деген құштарлық, қайтпас қайсарлық мұндай күйбең тірліктің майда шүйдесінен жоғары еді. Сөйтіп емтиханның бәрін тапсырып, ең соңғы күнге 38 тиында қалмады ғой. Түстің дегенді хабарлағанда мен жыладым. Айтатын адамдарым болған жоқ жанымда. Қуанышта ол да жақсы хабар ғой. Соған обидно, ешкім жоқ айтатын.
қуанышым. Жылап келе жатырма алдымнан орыс қыз шықты. Ну че, завалила деп? Нет, поступила деп. Ну и дура, почему ты платишь? Кушать хочу деп. Сөйтсем, 5 сом бере салды ана қызым. 5 сомға барып, әкеме телеграмма бердім, түстім оқуға деп, ақша жібердім. Тамақ ішіп алып, ұйықтасам азанда әкемге жарықтық. Тағы 200 сом ақша келіп тұрмын. Мен мәрт кісіді ғой кем. Соның бәрі Алланың маған істеген жақсылығы деймін. Мен алдымнан бір абутерент кездессе де көмектесуге тұрсам. Жағдай қиналып тұрса көмектескім келіп тұр. Өйткені мен қайтаруым керек қой. Кімге қайтарам? Анау Тамараға общежитиесіне апарып қондырған. Оны қалай қайтарам мен? Дәл өзіне қайтармасам да басқа адамға қайтарам. Мен көмектесуге тұрсам. Ол кездің жастары Мәскеуде оқу мақсаттың ең биік шыңы деп білді. Кеңестер одағына мүше елдердің студенттері арман арқалап Мәскеу жағалады. Көбі бір ауыз орыс тілін білмей оқудан құлап жатты. Біздің кейіпкерде қаймағы бұзылмаған қазақ ауылдан тіл білмейді. Дегенмен өнері өрге сүйреді. Мәскеуден маңызды, мазмұнды білім алды. Бірақ бар білгенінің негізгі көзі туған топырағынан бастау алған анық. Бір қызығы кейіпкеріміздің өмірлік серігі Әлібай Бапанов та дәл осы Қызылорда топырағынан шыққан суретші. Екеуі бір өңірде туып, Алматының бір училищесінде білім алса да, тағдыр оларды Мәскеуде қосты. Бөтен тіл, бөтен діл, бөтен ортада жүрген қазақ жастарының жақсы бір салты бар еді. Жерлестер кездесу өтетін. Міне, 76-шы жылдың әдемі бір кешінде, сондай кездесудің бірінде екі жас бірін-бірі табады. Оқуға кетем деп кетіп, бірінші курсты бітіріп келгеннен кейін әкем айтты, тұрмысқа шығамын деп. Ол кісі маған былай деп айтады. Өте жақсы көрдім мен енді. Қызым деп еркелеткенде 4 жылдан кейін қызбын ғой. Айтқаның болады, өзің шығам десең той жасап берем. Қашып кеткенде айтпа, мен сені қашшын деп асыраған жоқпын деп. Әкем байғыз бір апта ұйықтамапты ғой. Түнде жылайды екен. Есе түсе, кетіп баратқанымда еңкілдеп жылап отыр. Ол тұрмысқа шыққаннан кейін, екі жылдан кейін қайтыс болып кетті. Өмірлік жары әкесін жоқтатпады, сүйеніш бола білді. Екі бірдей суретші бірін-бірі толықтырды, бірін-бірі жалғастырды. Екеу бірлесіп, бір тұтас өнер туындыларын бірінен соң бірін дүниеге әкелді. Екеу бірлесіп, қазақы техниканы әлемдік үнмен қабыстырды. Қазаққа бояуды еуропалық түспен фигуралық шешімдермен үндестірді. Екеуін бір мақсат қана алға жетеледі. Ол қазақтың қолөнерін әлемдік деңгейге шығару. Бұл қолдарынан келді де. Сәуле өзі байқамайды, Сәуленің әкесі жақсы әңгіме айтқан, Нартай Бегежановтың жанында жүрген, сондай сал, домбырада ойнаған сондай кісі ғой, сол берілген ба Сәулеге, әрдайым бір нәрселерді айтып отырады. Мен тым-тырыс сурет салып отырсам да, бірақ құлағыма іліп алып отырам, қатты жігерленіп отырам. Өзі байқамаса да, бірақ енді мен қатты шабыт алып отырам. Өйткені адам деген сүрет салып, соның соңында кетіп бір неге кіріп кетесің ғой. Амынау соны бір қалыпқа келтіріп отырады. Шетелге көрмелерге баратын себебіміз, постоянно өзіміз формада ұстау керек. Не болып жатыр? Сүретшіге деген өз ғана қазаныңды қайнай берсең болмайды. Сондықтан көп шетелге шығып, біз қарап тұратынбыз. Өнер әлемінде Сәуле Бапанова десе, оның жары Әлібай Бапановтың есімі бірге айтылады. Олар отбасын бірге құра жүріп, өнердегі брендін де ортақ қалыптастырды. Дегенмен кейінгі жылдары бұл тәжірибеден кетіп, әрқайсысы бөлек тұлға ретінде өзіндік сара жолын салудың дұрыс екенін түсінді.
бұл өсу жолы, ал қалыптасқан үйреншікті даңғыл жол тоқырауға келер еді. Отағасы Әлібай Бапанов суреттің сырлы әлеміне сүңгісе, кейіпкеріміз өзінің бала кезден бергелі жатқан құштарлығы киім дизайнына басымдық берді. Мен неге киім жасап кеткен себебін айтайын? Қыздарға айтам ғой, сендер қанша секірсең де итальянка, француженка бола алмайсыңдар. Қазақ болып қалыңдар, қазақша жасаңдар деп. Біздің әйелдерге басқаша бағыт беру керек. Мынау мен кеше ғана шетелден келдім. Түркиядан. Біз тек өз өнерімізбен ғана бағалымыз. Басқа өнермен біз көтерілмейміз. Сондықтан кішкентай жаңадан толған қызды тәрбиелеу керек, ұлды тәрбиелеу керек. Сол айналайын деп, осы өнер, осы сенікі деп, соған қуанатындай, мақтанатындай ғып тәрбиелеу керек. Сіз масштабыңыз деген бар. Мысалы, үлкен киімге қалай, ол қандай размерде болу керек, ой, оны білмейді. Олар жаңағы мен ісмер болам, тігінші болам, ол жақсы болсын, бірақ кішкене білім алу керек. Кейіпкеріміздің ойы былай. Өзіміздегі құндылықты бағалап, төл өнерімізбен ғана өзгелден ерекшелене аламыз. Осы өзгешелік табысты кәсіптің бастауына айнала алады. Қазақтың әйелдері жоқтан бар жасаған. Өздері тоқыған, өздері кестелеген, өздері киіз басқан, өздері тіккен, бәрін өз жасаған. Бірақ әдемі боп киінуге тырысқан. Қазір енді қанша сондай боп киінейік десек те киіне алмай жатырмыз. Жаңағы бір қоюды таңдап аламыз да соны тарсылдатып сала береміз. Бір әйел бір әйелге ұқсамаған. Әр қоюдың өзінің мәні болған. Тұрмысқа шықпаған қызға қалай салынған, балалы әйелге қалай киген, үлкен әжелер қалай киінген. Сәуле Бапанова киімнің де тілін тапты. Былайғыда қарағанда бір-біріне мүлдем сәйкес келмейтін киіз бен жібекті жымдастырды. Осылайша теріге пайдалы, өзі үлбіреген әдемі, үлпілдек жеңіл, әрі сәнді киімдер коллекциясымен әлемді таңғалдырды. Мынау өзіңізге тоққан киімдеріңіз бе? Өзіме. Мына қызыма. Скоро барам, апарам. Бұл новый киімді кисем бір сағат билейді ғой. Ал бүгінде ұршықша зырылдаған уақыт кейіпкерімізді тоқма өнерімен қайта табыстырды. Бұл істе де саусағынан өнер тамған шебер өзіндік сара жолын салып алды. Тоқмаға дизайнерлік тәсілмен келді. Содан ойладым, осы үйде жатқан жіптерім бар еді, бірдеңе тоқыш деп. Нәски тоққым келмеді. Сосын мен істеген тоққан дүниемді өнер қылайыншы дедім. Өнер сияқты. Сөйтіп ұқсамайтын ойларменен өзім күрчекпен тоқып қайтадан басып. Ол маған киіз басып шаршаған кезімде ол физический жұмыс қой. Ұру керек. Ана күрчекпен тоққан маған бір не пауза, отдық болды. И соны тоқып отырып өзім, мысалы немереме тоқып отырып, таспиға аударғанда, е алла, е алла, балама өмір бере көр, балама өмір бере көр. Деп мысалы соны тоқып отырып айтып отырдым. Каждый узел медитация, каждый узел менің желанием. Бала шағама, Құдайға шүкір, бауыр бергеніңе шүкір, тұсқан бергеніңе шүкір, бай бергеніңе шүкір, бала бергеніңе шүкір деп бәріне. Сол өзім жақсы болып қалам содан кейін. Ол кәдімгі медитация екен. Сол тоқан не. Кезде жолдасым ренжиді, көп отырып кеттің, ауырып қаласың, аяғың ауырады, жүруің керек деп. Бірақ ол отыру дайынан да керек екен. Ойлану керек. Мен енді өзім Құдайға шүкір бай адаммын деп ойлаймын. Алла тағала байым бар, балам бар, немерем бар, шеберханам бар. Тақ байлыққа біресе жетпейді денсаулық. Ең үлкен байлық денсаулық деп айтқан сол. Өз үлкейе келе түсіне бастадық денсаулықты қадірін. Жолдасым ауырып қалғанда менде сондай стресс болды да 2-3 күн ұйықтай алмай. Лестницадан көтерілмей қалдым аяқтап. Қорыққаннан дізем вообще жүрмей қалды. Сонда түсіндім мына өмірдің бір күндік екенін. Айырылып қалсам қалай болады деген ой сияқты. 45 жыл бірге тұрғаннан кейін
өте қиын екен ойлаған. Бірақ есікті ұрып тұр ғой енді. Ұрып тұр. Бүкіл возможностьті істейміз ғой өмір сүру үшін. Бірақ азғантай уақыт беріледі екен соны. Құнды пайдалана білу керек. Ағам ауырып жатыр мен. Біраз бауырларым кетіп қалды тез-тез. Содан кейін олардың тырнағында қимаймын. Олар бір ата-анамнан қалған бір үлкен не сияқты. Солардың бір бейнесі сияқты. Ешқайсын жоғалтқым келмейді. Ол байлық тұрсқан деген. Тек жақсы жағын ғана ойлау керек олармен. Сонда ғана сен ұзақ жақсы өмір сүресің. Жайтым. Ұршық әйел ананың нәзік алаққанмен өрілген жіпті орай-орай домаланып үлкейді. Енді Ісмер осы жинақталған жіптен бойды жылтатын жемпір тоқымақ. Бұл да бір өмір сияқты. Талай жылдан бері жүріп өткен шиыр-шиыр өмір жолымыз шиыршықталған жіп құсап, ұршық өмірге оралады. Енді өмірлік жинақтағаныңнан жан-жағыңды жылтатын жемпір шыға ма әлде мұның бәрі жүріп өткен өмір жолындағы жарқын белестерге байланысты. Кішкентай ғана бақшаның өнімі иісі деген тура мұрынды жарады. Жалпы осы үйде 4-5 сағат болды сүйемкі жасап жүргенімізге байқағанымыз барлық нәрсе махаббатпен жасалған тіпті бұл үйде өсіп тұрған талдардың өзі ерекше шығармашылықпен өседі. Иә, мынаны мен декоративті дүние екен десем, кәдімгі тірі ағаш дейді. Мына жерде тағы бір ағаш өсіп тұр. Ол кәдімгі жүрек пішінде өсіп тұр. Міне, қаз көрістейік. Міне, жүрек сияқты өсіп тұр, е? Бір үй емес, музейде жүрген сияқтымыз. Қай жаққа қарасаңда көзі тек әдемілік кетсет. Эстетикалық разат аласың. Қазір біз айтып жүретін нағыз медитация, нағыз релакс міне апамда. Қасында сүп-сүйкімді иті бар, өзі сүйген ісін. Міне жасап. Сарафан. Вот бісмілі. Бұл өзіңізге ме? Өзіме. Тоқмасын тоқып. Ой, шығиді. Қанша сағат отырасыз өсіп тоқып? Мен 2 сағат отырып бардым, 1 сағат сонда. Ну, 1 сағат. Уже 1 сағаттық не ғой, релакс қой. Сонда уже біраз жетіп істейсің, тоқтап істейсің. 45 жыл бірге мына алмағашының жемісін бірге жинаған Бапановтар бүгінде жарты ғасырлық еңбектің де жемісін бірге көруде. Өздерінен тараған Ағын мен Ая есімді ұл қызы да өнердің биік белестерін бағындыруда. Ая Бапани бүгінде Қазақстан асып шетелді мойындатқан дарынды дизайнер. Ал Ағын ата-анасынан сіңірген өнерді заманауи компьютерлік графикамен ұштастырған шебер. Кейіпкеріміздің одан бөлек жүздеген шәкірті ұлттық қолөнерді еліміздің әр қиырында ұмыт қалдырмай жаңғыруға атсалысуда. Бұл ауланың аурасы өзгеше. Әттең мұндағы жылылық пен жайлылықты камера бере алмайды. Кенет кейіпкеріме қарап отырып, мен дәл осылай әдемі қартаюдың да үлкен бақыт екенін түсіндім. Сәуле Бапанова сияқты бейнеттің зейнетін көруді мен де қаладым.